Сәбит Мұқановтың «Аққан жұлдыз» романы мен Ильяс Есенберлиннің «Көшпенділер» трилогиясының екінші бөлімінде қазақтың хан, би, батырларымен бірге сөз болған Ораз аталық. Сол бір аумалы төкпелі заманда ел ішінде айтарлықтай іс тындырған тарихи тұлға, жастайынан Абылайханды жаудан құтқарып хан болуына септігін тигізген. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алиф лам мим. Зарикар китабатрай ба фи худдан мутта ва икра худдан мураббиким ва малайка хум мубдихун. Ораз аталықтың ұрпақтары жегжат, туажат немере шөбірелері келіп, бабалар күні арнайы ас беруге келіп отырмыз. Соның Абылай ханның серігі болған. Ханымыздың өзі бабамызды Ораз баба деп атап кеткен. Сол Ораз бұлақтың сол Ораз бабаның тәрбиеші ретінде атамызды сыйлаған ретінде осындай аттың терісіне жер берген деген мына Ораз бұлақ елі. Сол елге мінекей немере шөбірелері жиналып бүгін ас беруге жиналып отырмыз. Бар халық қайтартымыз енді біз жасымыз 70-ден асқаннан кейін осы ұрпаққа кешегі Қызыл империяда әкелеріміз, аталарымыз айта алмаған Ораз аталықтың соны ұрпаққа жеткізе алмаған сөздерін, істерін соны жалғастырып аталықты ұрпақтарымызға айтып кетуге біз Ораз аталықтың шеже соның ұрпақтары соның жегжат туажат балалары соны бірліктің арқасында осындай туыстықтың арқасында бірінен бірін біліп бірін бірін танып осындай ниетпенен жиналып отырмыз. Истинную историю после прихода советской власти в наши земли о заслугах Ораза нашим дедам и отцам приходилось скрывать. Это было уголовно наказуемое. Бурабай ауданына қарасты Ораз бұлақ ауылында Ораз аталықтың 350 жылдығы аталып өтті. Шараға ауыл тумалары мен қонақтары қатысты. Ораз бабамызға Құран бағышталып, тарихта болған оқиғалар сөз болды. Абылай ханның серігі Ораз аталық. Бұл кісі тарихымыздағы үлкен тарихи тұлғаның бірі. Әрине, ол көркем шығармаларда, көркем өнерде айтылып көрсетіліп жатқан мен оның ол кісінің тарихы шынайы тарих әлі толық зерттеліп аяқталған жоқ. Оған міне ғалымдар, зерттеушілер, жазушылар, қаламгерлер атсалысып келе жатыр. Осындай жиындардың басқосулардың арқасында ол кісінің өмірбаянын толық тұруға байланысты әңгімелер, тарихи әңгімелер айтылады. Сол халқымыздың тарихына бір жақсы үлес қосылады деп ойлаймын. Бұл тарих біздің Көкшетау өңірі мен Абылай хан ордасымен тығыз байланысты. Сондықтан бұған біздің барша ғалымдарымыз, осы жердің ескілікті қариялары, аңыз әңгімелері осы тарихты нақтылауға үлес қосады деп білемін. Біз Ораз аталық туралы айтқанда оның сондай бір қиын кезеңде Түркістан жақта жас ханзаданы мына майданның ішінен алып шыққан әңгімесі ғана айтылады, бірақ ол біздің үлкен тарихымызбен тығыз байланысты. Ол жаңағы орта жүз елінің сол жерде бірге болып және Абылайды мына орта жүздің ішіне әкеліп момын еліне әкеліп ханзада сайлауда бұл осы елдің үлкен тарихы. Сондықтан бұны жан жақты да қамтып әрмен қарай дамыта түсу керек. Менің міне бауырларым Ораз бабамды жоқтап осындай тұқымды жинап 11-12 ұрпақ бар осы жерде. Абылайға тәлім берген Ораз баба жайлы әртүрлі болжам бар. Бірде Абылай Ораз бабаны бауыздап өлтіріп көзін жойған десе, енді бірде хандыққа қолы жеткен соң аталыққа жеке ауыл берген деген әңгіме бар.
В нашей истории очень много белых пятен. Тарихымызда ак тактар өтө көп. Ал шын мәнінде бұл ак тактарды ашу үшін әлі көп уақыт жұмыс істеу керек сияқты. Шындығында ораз аталық оның өмір баяны мен шығу тегі де тарихтың аса маңызды сырлары. Өйткені ораз аталық туралы біз оның Абылай ханның ұстазы болғанын ғана білеміз. Өкінішке қарай, кеңес заманында белгілі бір идеологиялық сәттердің болуына байланысты Ілияс Есенберлин ораз аталық туралы көшпенділер романында Абылай хан өлтірді деп жазуға мәжбүр болды. Шындығында олай болмады. Бұл мүлдем шындыққа жанаспайды. Ол жерде Абылай ханды жаман адам ретінде көрсетуге мәжбүр болды. Бірақ ораз аталыққа келетін болсақ, ол шынымен аман қалды. Ұзақ уақыт өмір сүрді. Ақмола өңірінде көп ұрпақ қалдырды. Шын мәнінде оның шығу тегі бойынша кім болғаны үлкен құпия. Ал ораз аталықтың шығу тегін білу үшін біз ДНК жасаймыз. Сондай-ақ өңірде ораз аталықтың ұрпағын табу негізінде еріктілер қан тапсырды. Бір жыл ішінде әлемдік деректер базасы бойынша ораз аталықтың шығу тегін анықтаймыз, дейді тарихшы.